Publicbudget.kz ашық бюджеттердің интерактивті картасына қош келдіңіз. Public Budget – бұл ақпаратқа қол жеткізуді жеңілдету, еліміздің азаматтарының өмір сүру сапасын арттыру және үкімет пен азаматтық қоғамның арасындағы тікелей байланыс арнасын құру үшін жалғасқан бірегей жоба. Мысалы, мектептер, ауруханалар, балабақшалар, жолдар және басқа бюджеттер. Ең алдымен сізге өз аймағыңызды таңдау қажет. Содан соң өзіңізді қызықтыратын бюджеттің саласы мен санатын таңдаңыз. Сіздің алдыңызда таңдалған санат бойынша өз аймағыңыздағы бюджеттер көрсетіледі. Толығырақ батырмасын басқан кезде бюджеттің толық ақпараты шығады. Бюджеттің сипаттамасы, бюджеттік қаражаттың игерілетін мерзімі мен күйі. Әрбір бюджеттің бетінде өтініштер бөлімі бар. Бұл бөлімде барлық өтініштерді оқып, өз өтінішіңізді қалдыра аласыз. Таңдалған бюджетке өтініш беру үшін «Өтініш қалдыру» батырмасын басыңыз. Өтінішті қалдыру бетінде өтініштің сипатын таңдаңыз, мәтінді жазыңыз, қажет жағдайда файлды бекітіңіз. Барлық өтініштер өкілетті ұйымдармен қарастырылады. Егер өкілетті ұйымның жауабы сізді қанағаттандырмаса, сіз өз түсінігіңізді жаза аласыз. Publicbudget.kz.